Ақкент шағын ауданындағы тұрғын үйдегі өрт кезінде терезеден секіріп кеткен 35 және 19 жастағы екі әйел жансақтау бөлімінен палатаға ауыстырылды. Науқастардың жағдайы тұрақты. Олар барлық қажетті медициналық көмек алуда. Сондай-ақ жансақтау бөлімінде жатқан бала да токсикология бөліміне ауыстырылды. Ауруханада стационарлық ем қабылдап жатқан басқа да зардап шеккендердің жағдайы жақсы, дейді дәрігерлер. Алдағы күндері олар ауруханадан шығарылады. Естеріңізге сала кетейік, 1 тамыз күні Ақкент шағын ауданындағы 54 үйде болған өрттен 49 адам зардап шегіп, бір адам қаза тапты.